Атаңызға айналған металлург Жезқазған мыс балқыту зауытының негізін қалаушылардың бірі, әрі кәсіпорның тұңғыш директоры Жезқазған қаласының құрметті азаматы, Қазақ мыс корпорациясы басқарма төрағасының металлургия жөніндегі кеңесшісі Игнатий Евгеньевич Ли қаңтар айында 91 жасқа қараған шағында дүниеден озды. Игнатий Ли 1923 жылы дүниеге келген, 37 жылы ол бірнеше мыңдаған кәрістермен бірге Қазақстанға жер аударылған. Үштебе орта мектебін табысты тәмамдағаннан кейін Қазақ Тау-кен металлургия институтында тәлім алады. Металлургия факультетінің түлегіне 1947 жылы Жезқазғанға жолдама берілді. Ол еңбек жолын осы жерде бастады. Қарапайым инженерден Қарсақпай зауытының, содан соң Жезқазған мыс балқыту зауытының директор қызметіне дейін көтерілді. Ол әлемдегі мыс балқытатын ірі зауыттардың бірі болып саналатын кәсіпорын құрылысына жан-жақты атсалысты. Игнатий Евгеньевич Жезқазған мыс зауытының цехтары мен технологиялық желілеріне жұмыс істейтін мамандарды іріктеу және даярлау ісімен де айналысты. 20 жылда Жезқазған мыс зауыты тұңғыш директоры елді индустрияландыруға, түсті металлургияны дамытуға орасан зор үлес қосты. Бұл еңбегі елеусіз қалған жоқ, ол бірнеше рет үкіметтік наградалармен марапатталып, түрлі атақтар иеленді. 1988 жылы Игнатий Ли еңбек демалысына шықты, ал 1995 жылы Қазақ мыс корпорациясы құрылғаннан кейін басқарма төрағасының металлургия процестер жөніндегі кеңесшісі ретінде өндіріске қайтарылды. Бұл қызметті ол 2013 жылдың 1 қыркүйегіне дейін атқарды. Сол жылы желтоқсан айында құрмет орденімен марапатталған болатын. Қазақ мыс ұжымы Игнатий Лидің жақындары мен туыстарының қайғысына ортақтасып көңіл айтады. Саналы ғұмырын Қазақстандағы металлургия саласын дамыту ісіне арнаған абзал жанның жарқын бейнесі жүрегімізде мәңгі сақталады.